Қарапайым азаматтың да әкім болуға мүмкіндігі бар. Тек әкім болып, халқына жақын болса болғаны. Осының негізінде 25 маусымнан бастап, Түркістан облысындағы өкілеттілігі мерзіміне жеткен 60 ауылдық округтің басшысы ауысатын болады. Таңдау тұрғындардың қалауында. Сайлауда қойылатын талаптар туралы арна тілшісі толықтырсын. Президент Касым-Жомарт Токаев 24 мамыр күні Қазақстандағы сайлау туралы конституциялық заңға өзгерістерді енгізетін құжатқа қол қойған болатын. Тың өзгерістер ауыл әкімдерінің сайлауын өткізуге жол ашады. Заңға сәйкес кандидаттың өзін-өзі ұсынуына мүмкіндігі бар. Осыған орай Түркістан облыстық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Әлібек Өмірәлиевтен аймақта ауыл округ әкімдерін сайлауға қатысты қандай жұмыстар мен дайындықтар жүргізіліп жатқанын сұрастырған болатынбыз. Бұл сайлау ерекше сайлау болайын деп отыр. Бұл Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев былтырғы жылы халыққа жолдауында ауыл әкімдерінің сайлауы бұл енді мына халықтың сеніміне ие болу керек. Мына жалпы қоғамымызда демократия саласына бірінші қадам болып есептелінеді деген қағидасына байланысты өткізілейін деп отыр. Сол үшін де бұл сайлауға өте маңызды мән беріліп отыр. Осы 26 маусымнан бастап барлық 60 сайлау округінде үміткерлерді ұсыну жұмыстары басталып жатыр. Үміткерлерді ұсыну жұмыстарына 14 күн мерзім беріледі. Жалпы мынау үміткерлерді ұсыну, тіркеу жұмыстарына 18 күн беріледі. 14 күн жаңағы ұсыну мерзімі болатын болса, тіркеуде параллельно жүргізіле береді. Сонан кейін ар жағына 4 күнде ол тексеріліп, қадағаланып, нүкте қойылады. 9 күн тіркеу, 14 күннен кейін тіркеу басталған, аяқталғаннан кейін 9 күн жаңа тіркелген үміткерлер, кандидаттар өздерінің үгіт-насихат жұмыстарын жүргізеді. Бұрын мәжіліс депутаттарын сайлауын өткізген кезде мемлекет қызмет туралы заңның талаптары қойылмайтын. Бұл сайлауда себебі жаңағы ауыл әкімдері мемлекеттік қызметкерлер болып саналатын болғаннан кейін мемлекет қызмет туралы заң талаптары да осы сайлауда жаңағы үміткерлерге қойылады. Оның өзі талаптары бар. 5 пункты талаптар қойылады. Ауыл әкімі сайлауына кімдер қатыса алады? Әлібек Өмірәлиевтің айтуынша, сайлауда жеңіп шыққан әкім халықтың қолдауына ие болу үшін барын салып қызмет ететін болады. Бұрын ауыл әкімдерін жергілікті мәслихат депутаттары тағайындайтын, енді әкімдерді халық тікелей сайлау арқылы таңдайды. Сайлауға мемлекеттік қызмет туралы заң талаптарына сәйкес келетін 25 жасқа толған ел азаматтары қатыса алады. Сондай-ақ бір адам ауыл әкімі болып екі рет сайлана алады. Айта кетейік, бүгінде Түркістан облысында 264996 сайлау бар. Үміткерлер өздерін ұсынғаннан кейін мынау өздерінің мүліктері туралы кіріс департаменттеріне ұсыныстарын береді. Мүліктері туралы арыз береді. Оны да біз кіріс департаментіне сондай нәтижеге жібереміз. Олар 5 күн мерзім ішінде бізге сол берген үміткерлердің берген мәліметтері дұрыс па, дұрыс емес па, соның дұрыстығын анықтап бізге өздерінің қорытындысын береді. 25 шілдеде сайланған депутаттар 4 жыл біткеннен кейін тағы да бір сайлауға түсуге құқылы. Өзін өзін ұсынатындарға ограничение жоқ. Жаңағы заң талаптарына сай тапсырған өзін ұсынғаннан кейін сол жаңағы құқық қорғау органдарынан қойылатын талаптарға сәйкес келетін болса ол тіркеледі. Биыл 60 ауыл округ әкімдерін сайлауына үміткерлердің өтінім беруі 25 маусымнан басталды. Осы күнге дейін 23 кандидат өзін-өзін ұсынған. Өкілеттілігі аяқталған ауыл әкімдерінің орнына халықтың өз әкімін сайлауға деген құлшынысын сайлау кезінде берген дауысының нәтижесіне қарап білетін боламыз. Салтанат Рүстембек, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.